болмай дегенді арғашанда жақсылықта, үзілікте тапқандар жақсылықтыңдегі жила берсін. Замат жерін амашықты аман болыңдар. 2017 жылы Асарек шағын ауданына көшіп келген Бекзат Жаманқұлов осы уақытқа дейін ауыз судан қиындық көріп келгенін айтады. Арнайы су таситын көлік жеткізетін су бір аптаға жетпей дүкеннен сатып алып әбігерге түсетін едік дейді. Су мәселесі сәл қиындау болған. Привазный суды құйдырып, сөйтіп аптасына екі рет құйып кетеді газ дұрыстындан. А былай жоқ уақытында сатып алып су құйып ішіп отқанбыз. Қаз бүгінгі таңда осы қайдың сәл қиналып жүрдік, бүгін суды қосып берді. Ал жасы 70-тен асқан Мұхамедәлі Баубеков осында 8 жылға жуық тұрады екен. Ақсақал таза ауыз су тұрмақ инфрақұрылым жүйесінен жұрдай болған шағын ауданның жағдайы әлде қайда жақсарып қалғанын айтып ағынан жарылды. Мынау келгенде өте ауыр жағдай болған. Асфальт жоқ, басқа жоқ, автобус деген нәрселер жоқ, жүйелер болмаған, суда болмаған. Қазір Аллаға мыңға шүкір берілген судың несіне алғасымызды айтып бағана бәтемізді де бердік. Бұған дейін осындай құтыларда аптасына екі рет ауыз су жинап келген тұрғындар енді таршылық көрмейді. Асарегі елді мекенінің тұрғындарының енді өз үйлерінің таза ауыз су ағады. Су жүйелерінің ұзындығы 160-қа жуық шақырымды құрайды. Шағын ауданда таза ауыз су жүйесімен толық қамту үшін қазынадан 1,5 миллиард теңге қаражат бөлінген екен. Жауаптылардың сөзінше қазір шағын ауданда су қосу жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі таңда осы Асар 2 шағын ауданына ауыз су жүйесі толығымен тартылды. Бұл жұмыстар 20-шы жылы жаңағыдай бюджеттен қаржы қаралған болатын. Қазіргі таңда толық ауыз су жүйесі барлық көшелерге тартылды. Қазір енді су қосу жұмыстары жүріп жатыр. 7 елді мекен тасымалды су болатын. 5 елді мекенде кестемен су ішіп жатқан. 7 елді мекенді осы жылдың қорытындысында толығымен бітіреміз 100%-ға. И кестемен беретін 5 елді мекеннің екеуін бітіреміз. Шымкент қаласының мәслихат хатшысы ауыз сумен қамту мәселесі бойынша қойылған жоспардың 70%-ға жуығы орындалып қойғанын айтады. Ауыз су мәселесі ең күрделі мәселелердің бірі болды да осыны қолға алдық. Бүгінгі күні, бүгінгі қуаныш ол осы Асар 2 елді мекенінде 2800-ге жуық абонент ауыз суға қосылып отыр. Ол көптен халықтың күтіп жүрген мәселесі еді. Жалпы биылдың өзінде осы 5 жылға жоспарлаған жұмысымыздың бір 70%-ын ауыз су бойынша біз орындап қойдық деуге толыққанды айта аламыз. Қазіргі таңда мердігер мекеме мен тұрғындар арасында құжаттарды заңдастыру жұмыстары жүріп жатыр. Жауаптылар шағын аудан бір апта көлемінде электр қуатымен де қамтамасыз етілетінін жеткізді. Сондай ақ көшелерге кәріз жүйесі де тартылып жатқан көрінеді. Мамандар барлық атқарылып жатқан жұмыстар жыл аяғына дейін бітеді деп отыр. Гүлдана Дәурен, Амантай Өлбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.